Біз жеңістің мұрагерлеріміз. Республикада баста олған әскери патриоттық есафеті Петропавлда жалғасын тапты. Көкшетаулық әскерилер салтанаты түрде жеңіс саябағында 66-37 әскери бөліміне 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туын тапсырды. Жеңістің 70 жылдығын арналған шара 9 мамырға дейін жалғасады. Толығырақ Бану Ахметова баяндайды. Көкшетаудан ат телетіп келген 55-10 әскери бөлімінің башылығы бүгін салтанат түрде 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туының көшірмесін 66-37 әскери бөліміне тапсырды. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылған әскери патриоттық эстафета «Біз жеңістің мұрагерлеріміз» деген ұранмен Астана қаласында 3 ақпанда бастау алып, міне бүгін солтүстік өңірге де келіп жетті. Әскери шерудің ақпанда өтуінің тарихи маңызы бар, себебі 1943 жылдың ақпанында Сталинград түбінде шайқас жеңіспен аяқталған болатын. Қаланы жаудан азат етуге Ақмола облысында құрылған 29-ші атқыштар дивизиясы қатысты. Қайсар жігіттердің ерлігі ескеріліп, бұл дивизияға 72-ші гвардиялық мәртебесі берілген. Солтүстік Қазақстан облысынан әрбір 3-ші азамат отанын қорғау үшін соғыс қаттанды. Ерлік көрсеткен 64 жерлесіміз Кеңес одағының батырлары атағына ие. Ұлы Отан соғысын жеңіспен аяқтаған ержүрек майдангерлерімізге алғысымызды білдіреміз. Бұл эстафета отанды қорғаған қазақстандық майдангерлердің рухтарына тағзым етуді мақсат еткен. Сталинградтағы жеңістен соң 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы 1943 жылы Воронеж, Харков, Красноград қалаларын жаудан азат етуге атсалысты. Сөйтіп жауынгерлік жолын Прага қаласының түбінде аяқтады. Қанды соғысқа қатысқан ардагерлеріміз бүгінгі бейбітшілік өмір үшін жандарын шүберекке түйіп шайқасқандарын айтады. Бұл тудың барлығымыз үшін орасан маңызы бар. Өйткені Ұлы Отан соғысында жеңіске жету оңай болған жоқ. Қаншама адамның қаны төгілді. Осы тумен қатарлас жауынгерлер Берлинге дейін барып жеңіске жетті. Сондықтан бейбітшілік өмірде ғұмыр кешіп жатқан жастарымыз мұны ұмытпау керек. Тыныштық пен достық қарым-қатынастағы бүгінгі тұрмысымыз ұзағынан болғай. 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туы келесі кезекте Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан әскери институтына тапсырылмақ. Бұл болашақ офицерлер үшін аса зор мәртебе. Сол тудың астына осы 2-3 күннің арасында әскери бөлімде және әскери институтта үлкен шаралар өткізіледі. Олар солардың арасында кітап оқу, кинофестивальдар және көп-көп патриоттық және тәрбие шаралар өткізіледі. Осылайша 92 тәулікке созылатын эстафета барысында 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туы еліміздің барлық облыстарын аралап, жерлестерімізге жеңіс лебін сездірмек. Жалпы әскери патриоттық нышан Ұлан-ғайыр Қазақ даласының 25 қаласын аралап, жеңіс күні қарсаңында елордаға жеткізіледі деп жоспарланған. Бану Ахметова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.